Бір жігіт бар құржан, бір жігіт бар тіржан, бір жігіт бар жігітжан депті шалақын. Бүгін кесек ойларды дер кезінде ешкімге жалтақтамай айтып жүрген екі тұлғалы қайраткермен сұхбаттасамын. Олар шал жыраудың жігітжан деген сипаттамасына дәл келеді. Ой-толғауға қоғам қайраткерлері, әлеуметтік әріптестік орталығы, корпоративтік қоры, қамқоршылар кеңесінің төрағасы Нұрлан Ерімбетов пен атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы басқармасының төрағасының орынбасары Мұрат Әбенов мырза қатысып отыр. Армысыздар ағайын. Қош келдіңіздер ағалар. Ең әуел уақыт бөліп, хабарға келгендеріңіз үшін рахмет айтқым келеді. Нұрлан Кенжебекұлы. Қызметті екеуіңізді қарап отырсам, жиі ауыстырады екесіздер. Сіздің мына жаңа қызметіңізге әлеуметтік әріптестік орталығы, корпоративтік қоры деген не нәрсе деген бір сұрақ қойғым келіп тұр. Немен айналысатын ұжым? Осы қордың құрылғанына 4 жыл болды. Оны мына Жаңаөзенде болған жағдайлардан кейін самұрық қазына қорының ішінде ашылды. Себебі біздің бүгінгі мына ұжымымыз, біз үлкен зерттеу жұмыстарды қазір жүргізіп жатырмыз. Себебі біз қазір біздің мына жұмысшыларымыздың барлық елді мекендердегі жағдайын, сосын көңілін бәрін зерттеп отырамыз. Себебі біз қазір көп аулаларды, отбасыларды аралап, сосын жаңағы біздің қызметкерлеріміз барлық жаңағы мұнайшылар болсын, теміржолшылар, атомпромның жұмысшылары көп қазір солардың цехтарына барып, зауыттарына кіріп, солармен әңгімелесіп, арнайы анкеталық осындай зерттеулер жасап, біз қазір біліп отырамыз, қай елде, қай мекемеде, қандай көңіл қазір. Сондықтан біз қазір мына дәрігерлер сияқты алдын ала қоғамның дертті жерлерін анықтап білесіздер. Анықтап біз қазір біліп отырамыз. Сосын соны өзіміздің басшыларымызға баяндап отырамыз, қай жерде қандай шара қолдану керек дегендей. Қолдану керектігін айтасыздар. Яғни оны жекелеген жаңағы билік орындарына, министрліктерге жергілікті жұмысшылардың арыз-арманын жеткізуші қор ғой. Солай етуге бола ма? Жақсы, жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Мұрат аға, сіз атамекен кәсіпкерлер палатасындасыз. Сізге де осы ұқсас сұрақ. Атамекен кәсіпкерлер палатасы, ұлттық палата немен айналысады? Енді басында өзің айтып кеттің жаңа қызмет алысу туралы. Мен енді 50 жасқа дейін білім саласында қызмет атқардым. Жалпы білім саласы мамандыққа үйретеді, бірақ өкінішке орай аяғына дейін жеткізбейді. Жаңағы шын маман қып дайындап шығармайды. Ұлттық кәсіпкерлік палата бизнестің қызмет атқаруына мүмкіншілік береді. Ал енді менің атқаратын қызметім осы адами капитал дейді ғой, мынау оқу бітірген жастарды жұмысқа тұрғызу мәселесі. Бүгін ең үлкен мәселе жұмыссыздық, үлкен проблема. Мынау өткен жылы 200 мың адам жұмыссыз қалды. 440 мың адам жалпы бұрыннан бері жұмыссыз. 2 200 000 адам қазір өз жұмыс қамтылған дейміз. Енді осы азаматтарға жұмыс тауып беру тек қана кіші орта бизнесті дамытсақ. Ал енді кіші орта бизнесті дамыту үшін азаматтарды үйретуіміз керек, бизнеске үйретуіміз керек. Бүгінгіні қазір еңбек нарығын қарайтын болсақ, азаматтардың 80% жеке бизнесте қызмет атқарады. Бұрынғыдай ірі компаниялар мысалы жоқ. Мысалы 8% ірі компаниялар жұмыс істесе, соған енді бір 13–15% мемлекеттік ұйымдарда жұмыс істейді. Қалған барлығы жеке кәсіпте қызмет атқарады. Ал енді бұрын бизнес өзімен өзі қызмет атқаратын болса, қазір олай жасауға болмайды. Ұлттық кәсіпкерлік палатасы бизнеске қызмет атқаруына көмектеседі. Соның ішінде кадр мәселесі, соның ішінде ары қарай дамыту, кедергілерді болдырмау мәселесі. Енді бүгінгіні қазір мұнай бағасы арзандаған сайын бір үлкен проблема, қазір бюджетті ақша жетіспейді. Алдағы уақытта бюджетті толықтыру үшін міндетті түрде жеке бизнесті дамытпасақ болмайды. Мысалы, қазір жастармен көп кездесеміз. Нақты осы атамекен тарапынан қандай нақты шаралар жасалды ма? Енді бірінші кезекте мынау ұсыныстар түседі бизнесте. Мысалы, мынандай кедергілер бар, тексерулер көп. Бізге мысалы мемлекеттік бюджеттен бөлінетін қаржыдан бізге жұмыс берілмейтін, немесе шетел компанияларына береді жұмысты, шетел компания заттарын алады, біз қиналсын деген ұсыныс бар. Бір ойланатын нәрсе, жақынарда осы Жаңаөзенде болдым, 11-ші сынып оқитын балдармен кездестім, 550 адам отыратын болса, кім өз бизнесін ашып, жеке компанияда жұмыс істейді дегенде 9-ақ бала қол көтерді. Ал қалған барлығы біреуге жалданып жұмыс істегісі келеді. Сонда біздің жастар бүгінгі күні мынау бизнес қызмет жасауға дайын емес. Біздің бірде бір мақсатымыз қазір жастарға түсіндіруіміз керек. Сол қалай ойлайсыз, мұнайлы өлке Маңғыстауға ғана тән психология емес пе? Бізде мұнай бар. Біз жұмыс істеуге міндетті емеспіз. Бізді осы мұнайдың өзі асырайды. Бірнеше бағымызға жетеді деген. Оны дұрыс айтасыз. Жалпы мұнайлы өлкелерге... Қазақстанның басқа облыстарына да тән қомыс болсын. Жоқ, жалпы, мысалы, әрине айырмашылық бар. Мысалы, Оңтүстік Қазақстан облысында бұл жағдай шамалы басқаша. 30% жеке бизнеске барғымыз келеді, 20% жеке бизнеске барғымыз келеді деп сол шамада. Бірақ дегенмен де көбісі дайын жұмысқа барғысы келеді. Дайын міне бюджеттік, мемлекеттік қызметке. Сіздер мынандай бір мәселені шешуіміз керек сияқты, оны бірігіп жасауымызға да болады, барлығымызға. Қазір біз мынандай бір зерттеу өткізсек, іскерліктің, бизнестің қандай салаларының болашағы бар. Ертең 2 жылдан кейін, 5 жылдан кейін, 10, 20, 50 жылдан кейін қандай бизнестің қай салалары бізге керек болады. Мәселе осыда. Кейбір кезде бізде мен байқап отырмын, көп ағайындарымыз, достарымыз жаңағы базарда жүреді, басқада жүреді дегендей. Ал бізге неге қазір көбісі ауыл шаруашылығына неге бармасқа? Себебі қазір мына дүниежүзінде миллиондаған адамдар қазір аштан қырылып жатыр, аштан өліп жатыр. Қазір бәріне нан, күріш, ет, сүт. Осыған неге біз қазір бір жоспар жасамасқа? Осы жерде дұрыс айттыңыз. Сіздер неге айтпайсыңдар? Кешірім өтінем, сіздер неге айтпайсыңдар? Мына бизнестің, мына іскерліктің, мына саланың болашағы жоқ. Себебі бұл ертең басқа мемлекеттің қолында, олардың өздерінің тәжірибесі бар, олардың өздерінің тарихы бар. Сондықтан біз бұған араласпайық. Біздің өз жолымыз бар дегенде, меніңше қазір осы нақты ұсыныстар керек. Сосын ең бастысы болашағы бар бизнесті қазір ортаға салу керек деп есептеймін. Өте дұрыс айттыңыз. Бұл мәселені біз мен енді ұлттық кәсіпкерлік палатаға барғаннан кейін зерттеп бастадық. 7000-нан астам компаниялардың сұраныс жасады. Қандай кадрлар бүгін керек, қайсысы 5 жылдан кейін керек. Бір қызық нәрсе осы жерде. 134.000 адам, мысалы 16 жылы қажет екен, 134.000 адам. Соның 60% қызмет көрсету саласы. Біз оны жұмыс деп санамаймыз, бірақ 60% қызмет көрсету саласы. Ол жаңағы шаштар аз, тамақ істейді, жаңағы жүк тасиды, басқа жұмыстар. Оған адамдар қажет және қажеттілігі өсіп келе жатыр. 80% жұмыс жеке бизнесте. Ал енді 5 жылға алдағы уақытқа қарадық, жаңа сіз айтқан ауыл шаруашылық саласы шынымен де бізге көзімізге солай көрінеді. Ауылға көбірек жастар керек сияқты. Бірақ біз керісінше бір жағдайды байқадық. Жылына ауыл шаруашылығында қажетті адамдардың 11%-ға азайып тұрады екен. Жылына. Оның себебі қандай? Ауылға жаңа технологиялар келіп жатыр. Үлкен комбайнлар, жаңадан технология. Сонда керісінше ауылдағы адамдар қысқарады және жұмыс орындар қысқарады. Мен ойымша бұл жерде тағы да бір нәрсе бізге дұрыс айтып кеттіңіз. Қай салада көбейеді? Бизнесте, қызмет көрсету саласы, енді байланыс жүйесінде, интернет саласында, үлкен өндірісте керісінше азаяды. Мысалы, ол жерде автоматтандыру, жаңа технология пайдалану. Мысалы, үлкен завод салат, жаңа технология алып келсе, адам азаяды. Рахмет. Жол саласы. Рахмет. Хабарымыз жалғастырамыз. Келесі сұрақ тағы екеуіңізге ортақ. Ел ішінде көп жүресіздер, ел аралап жүресіздер, басқа да облыс, аймақ орталықтарға жиі барасыздар. Тіпті орталық осы басты қалаларымызда да. Жергілікті халықтың, жергілікті азаматтардың белсенділігі сіздерді қаншалықты мазалайды? Яғни ұлттық мәселеге, әлеуметтік мәселе болсын, саяси мәселеге де келген кезде осы жергілікті азаматтардың саяси белсенділігі сіздерді қаншалықты? Мені қазір мен байқағаным, осы уақытқа дейін, осы 1 жыл, 2 жыл бұрын мен осындай бір талай барып жүрген жерлерде мен бір сын айтатынмын. Сіздер, біз көшпенділердің жаңағы бала шағасымыз деп отырасыздар да, бірақ өздеріңіз жұмыс болсын болмасын бір жерде, бір ауылда, бір ауданда отыра бересіздер. Неге көшпейсіңдер? Көшпенді халық болсаңыздар, көшпенділер болсаңыздар, неге ата-бабаларыңыз сияқты елді араламайсыңдар? Неге бала шағаңды алып пойызға отырып, мәшеге отырып, басқа ауданға, басқа облысқа, Қазақстан деген кең жер, неге сол жаққа барып өздеріңіз сияқты жұмыс жасамайсыңдар дегенде әңгімені айттым. Мен бірақ байқағаным, соңғы жылда бізде қазір мына көшпенділік пайда болды. Байқадыңыздар ма қазір? Оңтүстіктен солтүстікке, батыстан шығысқа, шығыстан батысқа қазір көбісі қазір үйінде отырмай, тек қана жылап еңіреп, басшылардың алдына барып, маған көмек беріңдер дегендей арыз жазып отырмайды да, қазір көбісі бала шағасын алады да, атқа отырады да, сосын шапқылап кетеді. Екіншіден, жаңағы саяси белсенділік жөнінде. Осы біздің қазір билік осыдан бір жыл бұрын бір жақсы шешім қабылдады. Қазір барлық әкімшіліктер болсын, министрліктер болсын, атқару жаңағы органдар болсын, барлығының жанында қазір арнайы қоғамдық кеңестер құрылды. Олар тек қана әшейін басын шұлғып, жаңағы қолын көтеріп отырмайды. Олар өздерінің пікірін айтады. Олар жаңағы қазір мына бюджет бекітілген кезде сол бюджетке де араласады. Не жасау керек екендігіне. Сондықтан мен байқағаным қазір, енді тек қана біз бір ауылда болсын, аудан болсын, облыс болсын, жағдайларға байланысты біз тек қана әкімдерді сынамаймыз енді. Мен сол қоғамдық кеңестің мүшелерін сынаймын. Сен неғып үндемей отырдың? Сен неге осы мәселені айтпадың? Сондықтан менімше қазір осы жақсы басталуды біз қазір қолдауымыз керек деп есептеймін. Енді мен өте жақсы сұрақ. Мен байқағаным соңғы 1-2 жылда біздің азаматтардың белсенділігі өте жоғарыланып кетті. Өте саяси, экономикалық, құқықтық белсенділігі, сауаттылығы да көтерілді. Мен оны немен байланыстырамын? Әрине, қоғам өзгереді. Енді 25 жыл болды біз егемендік алғанымызға, жалпы мемлекет болып қалыптасып, қазір барлық жүйе, мысалы, заң қабылдау, нарық экономикасы. Бірақ бұл жерде тағы бір әсер еткен нәрсе, мұнайдың бағасы төмен түсті. Мұнайдың бағасы төмен түсті, қаржы азайды. Бұлын жайбарақат бір жерде отырып, ағыл тегіл болып отқан қаржыны ала беретін азаматтар қазір ондайға қол жете бермейді. Қазір ақша табу үшін тіршілік жасау керек. Тіршілік жасау үшін не керек? Адам белсенді болу керек, сауатты болу керек, өз жеп жатқаннан ешкім тарта алмайтындай болу керек, заңды білу керек, қаржыны банкіден ала білу керек, есебін жүргізе білу керек. Неғұрлым белсенді болса, соғырлым оның экономикасы үйіне алып келетін табысы көп болады. Сол себептен белсенді болмаса болмайды қазір. Ал енді осындай белсенді азаматтарды басқару оңай ма? Әрине қиындау. Мынау өткен жылы болған жер реформасына қатысты мәселелер көрдіңіздер ғой. Біздің азаматтардың белсенділігі. Қазір мынау тіркеу мәселесі. Азаматтар өз пікірін айтып жатыр. Және тек қана мынау тіркеу бізге кедергі жасады деген ой емес. Ал қазір жүріп тұрған халық енді. Бұл жерде мәселе неде? Мәселе азаматтар өз жағдайын ойлайды. Мен енді бір жерге көшсем, тұрсам, жұмыс тапсам деген ой. Сол себептен мен ойымша қазір басқару жүйесінде біз оны ескермесе болмайды. Азаматтардың саяси белсенділігі көтерілді, құқықтық сауаттылығы көтерілді, экономикалық сауаттылығы көтерілді. Дәл қазіргі жағдайда кез келген мемлекеттік шешім жасаған кезде азаматтардың пікірін ескермесек болмайды. Және пікірін ескермей жасаған шешімдер ертең қарсылық туғызуы мүмкін. Сол себептен мынау біз осыны біліп қарауымыз керек. Жақсы, ұлттық мәселе келген кезде. Енді ұлттық мәселе қазір байқасаңыз, жер реформасына кім бірінші дауысын көтерді? Осы жерде ұлттық деп айтқанда байланыстырып айтуымызға болады. Мысалы, ауылдың қазақша сөйлейтін азаматтар бірінші көтерілді. Сонда ұлттық мәселелер және саяси белсенділік, қоғамдық белсенділік екеуі бір жақын екенін көрсетті. Қазір біздің елімізде тек қана ауылдың, көпшілік қазақ халқының мүддесіне тиісті мәселе болатын болса, ол көтеріледі. Қалған мәселе көтеру өте қиын. Жаңа сіз сөзіңізді айтып қалдыңыз, мына тіркеу, уақытша тіркеуге. Оның себебі бар ғой, ол неліктен пайда болды. Мысалы үшін, биылғы жылы қаңтар айынан бастап мемлекетімізде террорлық қауіптің сары белбеуі алынып тастады. Сөйте тұра сапаржай әуежайларда тексеріс күшейе бастады. Бұл енді террорлық әрекеттердің болдырмау алдын алу үшін жасалып жатқан уақытша тіркеу деп жатырмыз, иә? бірақ осы Алматыда болған, кешегі Ақтөбеде болған жағдай біздің қоғамға есеңгіретіп кәдімгідей толқу тудырды. Қандай сабақ алуымыз керек біздің? Немесе сабақ алды ма біздің қоғам? Енді бұл жерде бір мәселе қазір көзге көрініп тұр. Мынау құқық қорғау органдарын биліктегі және халықпен бірігу керек. Мысалы, бұл жерде бір байқаған нәрсесіміз, құқық қорғау органдары ескіше жүйемен жұмыс істейді. Жаңағы біз айтқанымыз істетеміз, біз қадағалаймыз, біз бақылаймыз, біз мәжбүрлейміз, біз заңмен шектейміз, айыппұл саламыз. Оны жасамау керек. Мысалы, проблем неден туғызады? Халықты жақын тарту керек. Бірге қорғанайық, бірге жасайық. Тіркеліңдер, тіркелгендердің өздеріне пайдалы. Бірге жасайық деп шақырса, ол үшін құқық қорғау органдарының ішкі мәдениеті өзгеру керек. Олар бұрынғыша мен бастықпын, сен айтқанымды істеу керек емес. Ол адам 80% жекеде жұмыс істейді, қорқатын түрі жоқ. Мысалы, полиция қызметкерлер кіммен сөйлесіп үйренген? Бұрынғы қылмыскермен, заң бұзғандармен. Ал қазір кіммен жұмыс істейді? Жа кәсіпкер, тіршілік жасайтын адамға, бар сен тіркел деп қорыққан кезде айтады, неге қорқамын мен? Мен өз нанымды өзім тауып жүрмін. Қандай қатысың бар? Мен ойымша бұл жерде шашал десе бас алатын саясаттасың ба? Сондай құқық қорғау органдары жаңаша жұмыс істеп беру керек. Неге интернетпен жасамайды? Интернетпен тіркелу. Сосын қоғамды қызықтыру. Міне, сен тіркелсең, мектепке барасың, тіркелсең, баланың балабақшаға бересің, тіркелсең, емделесің, тіркелсең, көмек аласың. Сен бізге көмектес. Саған деймді деп айтамыз. Баламызда сіздің пікіріңіз білінбеледі. Енді осы халыққа қызмет көрсету орталықтарында қырғын кезек. Менімше ол тек қана ол тіркелуде емес мәселе, айталық, иә. Мен осы ұсынысты айтқанмын жақында. Маған ренжігендер де болды. Менімше қазір біз бар ғой, иә. Мына ата-аналардың жауапкершілігі жөнінде мәселені көтеруіміз керек. Тек қана құқық органдары емес, баласының қандай кітап оқып жүргендігін, қайда барғандығын, қашан келгендігін, кіммен кездескендігін, ата-аналар бәрін біліп отыр, бәрін көріп отыр. Неге үндемейсіңдер? Сол ғой. Айталық, ол қандай ұжымға барды, қандай діни ағымның жаңағы белсенділерімен кездесті, ол бәрі әке-шешесінің алдында өтіп жатыр. Сондықтан қазір ертең ана жастар, әсіресе кешірім өтінемін. Қазір бар ғой, осы көп осындай қылмыскерлік үлкен осындай бір жаңағы заңға қарсы осындай бір істерге қатынасатын мен байқағаным бар ғой, көбісі жастар. Сондықтан мен қазір тек қана құқық қорғау емес, тек қана қоғам емес, мен қазір осы ата-аналарды осыдан кейін қылмыс жасаса балалар ата-аналарын да жауапкершілікке шақыруым керек. Балаңмен барып отыр түрмеде. Енді мына осы Мұрат мырзаның айтып өткен уақытша тіркеу мәселесіне қатысты. Өзі жоба ретінде талқылауға түскен кезде біз көп белсенділік танытпаймыз. Бүгін ауыл әкімдерінен бастайық. Әкімдер отыр, тек қана жоғары жақ не айтады, соны істейді. Заң қабылданып кеткеннен кейін өреті түрегеліп, жаппай сынау басталады. Осы жерде мен дәл осы заңға қатысты қоғам пікірін айтты. Мысалы, біз танитын қоғам белсендісі Мұхтар Тайжан, тағы да бірнеше қоғамдық ұйымдардың мүшелері келді, пікірін айтты. Бірақ біздің заңнамада сол айтқан пікірлер тіркелу және оны ескеру жүйесі жоқ. Мысалы, заң бойынша қазір кез келген сондай заңды қабылдау үшін алдымен экономикалық ғылыми зерттеулер болу керек. Қандай әсер береді? Мысалы, мен айтар едім, ондай зерттеулер болмаған. Мысалы, дәл осы тіркеу экономика қалай зиян тигізеді деп айтатын болса, мен айтар едім. Қазір біз байқаған жоқпыз әлі. Қазір тіркеуді жасап жатырмыз ғой. Бірақ ол 3-4 айдан кейін өз проблемасын көрсетеді. Қандай? Мысалы, Астананың өзінде мемлекет қызметте істеген, теледидарда істеген жастар, жеке кәсіпте істеп жүрген көп жастар 4-5 пәтер жалдап отыр. Себебі ауылда жұмыс жоқ. Келді. Қазір тіркеу басталғасын бағасы қымбаттайды, себебі тіркелгеннен кейін оған жылуына, светіне қосымша ақша төлейді. Екінші, тіркелгеннен кейін санэпидстанция келеді, жаңағы санитарлық қадағалау. Неге бір бөлмеде 5 адам жатыр, 2 адам жату керек дейді. Бағасы қымбаттайды. Бағасы қымбаттағаннан кейін не болады? Азаматтар ертең сол бөлмеден шығарады. 5 адам тұруға болмайды, 2 адам тұруға болады. Бағасы қымбаттайды. Жұмыс істейтін адам азаяды. Мен ойымша үлкен қалаларда, Астана, Алматы қалаларында, мысалы, жұмыс істейтін азаматтар азаяды. Ал енді нарық экономикасының бірде-бір заңдылығы ол қаржының ерікті ашық түрде айналымы, технологияның айналымы және ең негізгісі кадр айналымы. Егер мен нарыққа шығып өзіме жұмысшы таңдауға мүмкіншілігім болмаса, мен бизнесім жүрмейді. Кез келген мекеменің теледидардың жұмысы ертең кедергі болады. Мемлекеттік қызметте жүргендер 100 мың теңге алады, оның 60 мың пәтерге береді. Ертең не болады? Меніңше, бұл жерде қоғамдық пікір айтылды. Оны жүйеге салынбаған. Екінші мәселе, құлақ болған жоқ. Ол жүйесі жоқ. Құлақ бар, естіде, бірақ оны ескердім. Екінші, мына ғылыми зерттеулер болу керек, экономикалық. Ол асығыс дұрыс жүрмеген. Оған енді экономикаға зиян тимейді деп айтты, бірақ біздің экономика 3-4 айдан кейін осының кедергісін біз сезінеміз. Мен ойымша, бұл жерде қайта бір жеңілдететін түрі, немесе бір осы шектеулерді қайта артық тексеруді азайтпасақ болды. Қалай, енді адам шығыны болды. Бір емес кеше тағы екінші адам сол кезекте тұрып қайтыс болыпты. Бұл енді өзгеру мүмкін бе? Мен ойымша өзгерту керек. Маған ұнағаны осы дау-дамай көтеріліп, көпсін айтылғаннан кейін кеше ғана ақпарат және байланыс министрі осы 2 апта өтпей интернетпен тіркеулі жүйесін іске қосты деп хабарлады. Мен өзім фейсбуктан оқыдым. Мен ойымша бұл жерде ол жеңілдетеді әрине. Кешім өтем, бұл жерде бар ғой, біз тек қана қылмыс жағынан қарамай бар ғой, әлеуметтік жағынан қарауымыз керек бұл мәселеге. Мен сізге бір мысал келтірейін. Осы жылда бізде сайлау болған кезде мен республикалық сайлауды бақылау комиссиясының төрағасы болып сайланамын. Сол кезде мен байқағаным, былтыр 16 жылы комиссияның мүшелері бізде елді мекендерді аралайды. Сонда келгенде барлығы маған айтатындығы, бізде дейді таңғалдық дейді, әкімдер де білмейді екен. Мына ауданда айталық 20 мың сайлаушы болса, қазір есептеп көрбет, адамдарды қай жағдайда есептейді? Тек қана сайлау кезінде. Себебі ол барып дауысын беру керек. Сонда 20 сайлаушы тізімде болса, қазір ол ауданда тек қана 5 мың сайлаушы қалыпты. 15 мың қайда кеткенін ешкім білмейді. Неге біз осы мәселеге байланысты, біз неге әкімдерге, ауыл әкімі болсын, жаңағы аудан, облыс, басқа, біз неге осыған баға бермейміз? Адамдар неге көшіп кетті? Қайда көшіп кетті? Неге себебі? Байланысты неге болды бұлардың? Болашағын көрген жоқ па? Қайда кетті бұл азаматтар? Бұл жерде мен бұл жерде мынандай бір мәселені айтқым келеді. Нарық экономикасында біз шектеуімізге болмайды. Мысалы, бұл жерде былай. Қазір бізде еңбек нарығында үлкен дисбаланс бар. Мысалы, Маңғыстау, Қызылорда, Оңтүстік Қазақстан, Жамбыл облысы, Алматы облысы, Бесақ облысы бүкіл дүниеген балалардың 60% сол жерде. Алматы, Астана, қалған 9 бәрін қосқанда 40%. Сонда мына жақта егер біз адамдарды көшіруге мүмкіншілік жасамасақ, бұл жақ жұмыс істейтін адам қалмайды, ана жақта қазір әлеуметтік проблемалар туындайды. Жұмыс жоқ, жетпейді. Сол себептен жаңа біз серпін бағдарламасын сол үшін іске асырып жатырмыз. Мұрат аға, сөзіңіз аузыңызда, жаңа серпін бағдарламасы туралы айтып қалдыңыз. Осы оңтүстіктегі азаматтарды солтүстікке оқуға және жұмыспен қамтамасыз ету туралы біраз бағдарламамен жұмыс істедіңіз. Бүгінгі нәтижесі қалай? Жемісін берді? Енді мен әрі жалғастырып жатырмын. Ол енді біздің қоғамдық бастама. Мен вице-министр болып қызмет атқарған кезде мен бір байқағаным, біз өңірлерді бөлек қараймыз. Қазақстанға 1,5 мың мұғалім керек. Аламызда барлық облыстарға дайындаймыз. Қандай проблема? Қызылорда мұғалім керек жоқ. Шымкентте қажет жоқ. Міне баяғыда толып қалған. Қай жер керек? Петропавл, Павлодар, Қостанай керек. Жаңағы мен айтқан ара қарым-қатынасы дұрыс емес. Жаңағы мына жақта жетіспейді, мына жерде артығымен. Сол себептен мына серпін бағдарламасын біз ұсындық. Міне оңтүстіктен солтүстікке көшіру. Мен байқаған бүгінгі жастар өте белсенді. Бұрынғыдай жаңа еркелеп қалған жастар аз. Екіншісі, мынау серпін бағдарламасына қатысатындар көбінесе 85% көп балалы немесе аз қамтылған отбасы. Бұндай үйдің балдары, ол ақша жоқ болғаннан бар деп айтуға болмайды. Бұл балдар ішінен өз-өзіне сенімді. Өздері еңбектен қорқпайды. Көп балалы отбасында тұрған бала ата-анасына көмектесіп келеді, белсенді, жұмысқа дайын. Біз апарған балалар біріншіден техникалық мамандық алып жатыр, екіншіден түске дейін оқиды, түстен кейін сол бос орынға жұмысқа барып практика өтеді. Сосын көбісі қазір 1-ші курстан кейін жұмыс істеп бастап жатыр. Ақша тауып, үйіне жібереді. Басты мақсатымыз енді сол жерге жұмысқа қалса дейміз. Хабарымыздың келесі бөліміне көшеміз. Айтылған сөзіңізден айныған жоқсыз ба деп аталады. Нұрлан аға, сізге кезекті бергім келеді. Сіз бір сайлау қарсаңында былай деген екенсіз. Бүгінде жастарымыз бәрінде либерал болғысы келеді. Олар либералды саясатты жақтайды деген екенсіз. Осы пікіріңіз өзгерді ме, әлде қатты нығая түсті ме? мен қуаныштымыз, біздің либералдық осындай ой пікірлері бар. Мен осыған сенім жүрмін. Ең бастысы маған ұнайтыны, біз қазір ашық мемлекетпіз. Біздің балаларымыз қазір көші-қон, шетелге барып оқиды, достар шетелге барып келеді, демалысқа барып қайтады. Сондықтан меніңше қазір мына біздің көп жағдайларда біз қазір мына әлеммен бірігіп отырмыз. Сондықтан біздің балаларымыздың қазір мына либерал болғандығы, олардың осындай ойлары бар екендігін мен қазір байқағанда мен қуанамын. Себебі сен сондай адам болсаң, сол ойларды ортаға сал. Үнсіз жүруге болмайды. Либералды деген өзінің ойын ортаға салатын адам. Айтылған сөзіңіз айналған жоқ па деген айдарды сізге арнаймыз. Бұдан бірер жыл бұрын сіз бұлай деп айтқан екенсіз. Болашақ бағдарламасымен оқыған жастарды әкім етіп тағайындауды жақтаймын. Олар демократияшыл, бәсекелесіп жұмыс істей алады, және батыстың озық білімімен өзін ұстау мәдениетін меңгергендер. Бұл жерде біз нарық заманына келдік. Батыстың нарық заманын, нарық заңдылығын, нарық саясатын бізден бұрын іске асырғанын білеміз. Бізде қазір өңірлерде қандай проблема? Ауыл әкімдерінен бастайық. Әкімдері отыр, тек қана жоғары жақ не айтады, соны істейді. Мысалы, әкімдер ауылдың ішінде бизнес ашуға қызығушылық жоқ. Олар тек қана жоғардан келген ақшаға жұмсау, бәрін қадағалау. Мысалы, мен Польшада болдым. Әкім айлықты жергілікті халықтан жинап алады. Сол себептен ананың малын көп болған дұрыс көреді, анау сауда жасаған дұрыс көреді, мына адамның жаңағы көлікпен пайда көрген дұрыс көреді. Біздің әкім оған қызығушылық жоқ. Жер бер десе, бермейді, туысқанына береді, басқа қылады. Жаңаша көзқарасы бар адамдар ауылдың, ең негізгісі ауылға әкім болса, ол керемет болады. Себебі мынау көзқарастың дамыған елдердің мықты-мықты көркем қалаларында өмір сүріп келген балаңыз ауылға бара қоя ма? Егер мемлекет қызмет жасаймын, министрлікке келіп қызмет атқарам дейтін болса, мен көрдік, министрлікке келіп қызмет атқарып бастайды, сол болашақтар. Ешқандай білмейді жұмыс. Жоқ, мысалы, министрлікке алмау керек. Мысалы, керісінше, ал мен төмен жақтан бастасын, бір жыл болсын, тәжірибесін көрсетсін, жергілікті адамдарға өз білген, түйген ойларын жеткізсін. Сол еңбекпен келсін. А мысалы, біз қалай, жаңағы ауылға бармаса, халықтың жағдайын білмейтін. Жақсы, түсінікті. Енді екеуіңізге тағы бір ортақ сұрақ. Өмірбайындарыңызға қарап отырсаңыздар, екеуіңіз де бір облыста, бірақ бір уақытта емес, әкім орынбасары болдыңыздар, иә? Қазір көзқарас басқа. Басшы болған жақсы ма, әлде басшылықтың қызметін сынаған жақсы ма? Қайсы оңай, немесе қиын? Енді өте қиын сауал. Сіз бастаңыз. Жоқ, мен ойымша жалпы сын айту үшін де ішіндегі жұмыстың, тіршіліктің жағдайын білу керек. Жаңағы мен толық қосыламын, жаңағы мен өмір тәжірибемді айтатын болсам, мен мектептің мұғалімі, завуч, жаңағы әкімшілікте жұмыс істедім, жаңа министрлік, парламентте жұмыс істедім. Мысалы, қазір сын айтатын болсаң, құрсын емес, оның жанына қосып, не жасау керек, соны айтасың. Ол жерде қалай іске асыруда проблемалар бар екен білесің. Ол министрліктің қолында, немесе әкімдердің қолында барлығы тұрмаған білесің. Мысалы, бұл жерде кейбір оның ішінде жұмыс істемеген адамдарға сын айтқан кезде ішкі жағдайын білмей сын айту қиын. Мысалы, мен мемлекетшіл адам деп өзім санаймын. Қай кезде болса да, соның ішінде өзім жұмыс істегеннен кейін мен әріптестерімге отырған. Мен оларға бір бөтен көзбен қарамаймын, олардың кейбір проблемаларын білемін. Мысалы, кейбір кезде мен айтатын ойды, мен сол министрліктің ішіндегі отырған, айтамай отқан менің әріптестерім. Олар енді орындауға мәжбүр, айта алмайды бірақ. Міне, осындай жағдай отыр. Менің ойымша бұл жерде кейбір министрліктерде немесе басшылықта жүрген адамдар, сіздер айтыңыздаршы, сіздерге болады ғой бүгін қызметте, сыртынан қарап отыр, сіздің сөзіңіз салмақты шығады, себебі естіледі сөзіңіз. Біз айтқан қарағанда, біз енді орындағымыз келмей атқан сияқты көрінеді. Ал егер сіздер айтса, біз айтамыз. Міне, айтып отыр ғой, сынап отыр ғой бұл кісілер. Шамалы өзгеріс жасайық дейді. Жаңағы әкім орынбасары болған кезде айталық, мен үлкен бір мектептен өттім. Үлкен мектеп болды. Ол ең қиын жылдар болды. 97-98 жылдар басталғанда. Сонда білесіздер, айлық мәселесі қиын болды. Жұмыс мәселесі, еліміздің енді мына егемендікті алып келе жатқан жағдайлар болды. Осыған байланысты мен үлкен мектептен өттім, себебі мені үйреткені, мен талай рет осы улап, шулап тұрған халықтың алдына шығатынмын. Алаң болсын, ауыл болсын, вокзал болсын, барып солармен сөйлесетінбіз. Сол бізге үлкен мен үшін бір тәжірибе болды. Билік қандай ұсыныс айтады, соны мен тыңдаймын. Себебі мен қазір осы салада жүрсем, биліктің ойы осы салада мен болуым керек. Жақсы. Хабарымыздың келесі бөліміне көшеміз. Бір сауалым бар еді деп аталады. Бірінші, Нұрлан мырза. Мен қояйын бірінші. Сіз қоясыз ба? Рұқсат бере ме ағамыз? Рұқсат береді. Онда бірінші сіз сұрақ қоясыз, сіз содан кейін жауап бергеннен кейін сіз де сұрақ қоятын боласыз. Мен есімде енді жаңағы Қызылордада әр кезде қызмет жасады деп айтыңыз ғой, бірақ шын айтқанда біз бір кезеңде жасадық, мен басқа қызметте болдым. Қазақстан тарихында облыс әкім орынбасары бола тұра мынау Нұрлан Ерімбетов басқаратын салада мынау проблемалар бар дейді денсаулық саласында. Сол кезде бірінші бұрын көрген жоқпын. Үлкен жиналыста тұрды, өз еркіммен қызметтен кетемін, мен себебі тазамын, мен бұл салаға жауап беремін, егер бұл салаға сын айтылса десе, мен бұл сынды міне ашық түрде. Мен қызметтен босауға дайынмын деп айтты. Сол кезде шешіміңізге өкінбейсіз ба? Мысалы сөйтіп ашық жасағаныңызға, және қазір басқаша жасайтын едіңіз. Ең басы мен арым таза бір. Екіншіден менің әріптестерім, достарым, басшыларым, ағайын туысқандарым мені дұрыс түсінді. Бізде түсіндік жақсы, ол мен сол кезде... Қазір өкінбейсіз ба дейді сол әрекетіңізді? Жоқ. Отырмыз ғой. Керемет әңгіме. Бірақ біз ол кезде жаспыз. Сіздің сол жасағаныңыз бізге өте қатты ұнады. Рахмет, болды. Жақсы. Енді сіз сұрақ қойыңыз. Ауылға қайт десе, қайтасың ба? Енді Қазақстан барлығы біздің ауылымыз осы. Мен бір өңірді бөлмеймін, мынау ел қазір үлкен жасап жатқан шаруаларымыз. Туған елге қайт десе, қайтасың ба? Елге мен қайтамын. Мен қай кезде болса елдемін. Мен Қызылорданың сыр елінің азаматымын. Және мен қазіргі жасап жатқан шаруалардың жартысы, мынау серпін бағдарламасы, жұмысқа тұрғызу бағдарламаның көбісін мен өзім сыр елінен бастаймын, сыр елінің азаматтары мені көретін болса біледі. Айына бір рет барып тұрамын. Сіз енді қалай жиі баратыңыз білмеймін, Нұрлан Ерімбетұлы. Мен сыр елінің азаматтары біледі, айына бір рет барып тұрамын. Және сыр елімен байланысым өте күшті. Мен сыр елінен кеткен емеспін. Мен өзім жиі Астанада жүргенмен де жүрегім сыр елінде. Екеуіңізге де тағы ортақ сұрақ. Нұрлан аға менің бұрынғы әріптесім. Сіз қазіргі әріптесім ретінде. Енді екеуіңізде телебағдарламалар жүргізіңіздер, авторлық бағдарламаларыңыз жүргізіп келе жатырсыз. Жалпы осы тележүргізуші болу, кәсіби журналист болмай тұра, бұл ішкі бір ұят мазаламай ма? Осы журналистердің наным деп жүрмін деген. Мен ойымша... Қоғам тарапында бір пікірлер бар ғой. Мен өзім ойым бұлай. Енді бірнеше 4 хабар жүргіздім. Енді хабар жүргізген кезде мен нақты өзім жұмысым бар басқа. Қоғамдық, саяси, немесе экономикалық, немесе жаңағы басшылық қызметтер барлығы. Біреуде басшылық емес, және өзім ақша табатын, немесе тіршілік жасайтын мүмкіншіліктерім бар. Бірақ теледидар мен үшін көпшілік қоғаммен кездесу, өз ойымды, тәжірибемді айту. Мысалы, ең үлкен қағидалардың бірі өзің біле тұра, білмегенге айтпасаң дұрыс емес. Мысалы, сізді қазір сырелі болсын, жалпы қазақ баласы. Кешегі вице-министр Мұрат Әбенов немесе бұрынғы мәжіліс депутаты Мұрат Әбенов немесе облыс әкімінің орынбасары Мұрат Әбенов деп тани ма, әлде тележүргізуші Мұрат Әбенов деп тани ма? Жалпы мен барлық қызметімді шатастырады қазір. Көп жағдайда мен байқаймын, Мұрат аға не деп жазамыз бұл жерге дейді. Сосын жоқ, енді тележүргізуші менің жұмысым біреу ғой. Бірақ тележүргізуші маған жұмыс емес, бұл менің қоғам алдындағы бір жауапкершілігім деп есептеймін. Сіздің пікіріңіз? Менің пікірім, мен мынандай кәсіби түрде ондай оқыған жоқпын. Демек, мен мына жас кезімнен осындай жаңағы тележүргізуші болып келе жатырмын. Мен үшін бар ғой, мына тұрған камера, мен өзім бағдарламамды түсірген кезде открытая студия. ол кәдімгі техникалық жағдай. Себебі мен өзіміздің ортамызда отырған кезде, азаматтармен, достарыммен, бірге оқыған жігіттермен отырғанда, мен әңгімені айтам, осындай әңгімені. Мен тамадымын, барлық жерде той болсын, жаңағы бір туған күн болсын, достарымыздың бір жиналғаны болсын, мен сонда өзім тамада боламын. Сондықтан мәселе, мен жаңағы сол бағдарламаға келген кезде, мен үшін жаңағы камера ол тек қана техникалық жағдай. Қалғаны бәрі өмірдегідей әңгіме, өмірдегідей тілектер, ұсыныстар, осындай әңгіме. Кезінде денсаулық сақтау министрі болған марқұм Салидат Қайырбекқызын сіз сынадыңыз. Ол кісі өмірден өткенде, бірақ жақсы жоғары пікір айттыңыз. Мен өте дұрыс көтердіңіз бұл мәселені, бірақ оның ортасы бар. Ол кісі министр болған кезде мен көп сынадым. Қызметтен кеткен күні мен ол кісі туралы мақала жаздым. Міне, мен сынаған адам бірінің. Бірақ мына бүгін қызметтен кетті, одан кейін 8 ай өмір сүрді ол кісі. Міне, қызметтен кетті, бірақ бір өзіне пиар жасаған министр емес. Қанша сынасақта барлығын орнына келтіріп, ретке келтіріп, жасап кетті. Және осындай министрлер болу керек. Мақтаншақ министр емес. Өз-өзін айтып, пиар жасайтын министр емес. Ол кісі үндемей келді, үндемей қызметін жасады, үндемей кетті. Маған өте үлкен ұнаған нәрсе, мен жаздым, көп азаматтар қолдады мені. 4 күннен кейін ол кісі маған өзі хабарласты. Маке, мен қызметтен кеттім, көңіл күйім онша емес, бірақ сізге рахмет. Кезінде сын айттыңыз маған. Бірінші ол қолдаған, бірақ сіз болдыңыз. Мен талай достарым, бірге жүргендер, жаңағы қолдауға жағдайлар келмей қалды, бірақ сіз маған осы ашық ойыңыз жазып, мені қолдадыңыз. Сосын қайтыс болғаннан кейін, мен сол сөзімді қайта алдым. Мен жаңағы былай жаздым. Мен сол кісінің қызметтен кеткен кезде осы сөзді ол кісінің өзіне жеткізген мен қуанамын. Жақсы. Енді қазір қоғамның басты бір дерттерінің бірі коррупция. Меніңше осы қазір күрес өте қатайып жатыр. Себебі бұл қазірге ұлттың намысы ортаға салынды бір. Сосын ұлттық қауіпсіздік мәселесі ортаға салынды. Қазір ол коррупция болсын, ол тек қана қаржы алу емес, ол елімізді, өзіміздің мемлекетімізді төмендету, ертең Құдай сақтасын одан айырылу. Мәселе осында болып жатыр. Біз түсіндік, коррупция ол тек қана бір адамның байы емес. Ол менің болашағымның, менің балаларым, немере шөберелерімнің болашағы, солардың қауіпсіздігі, солардың өмірі. Мәселе осында. Бұл тек қана осы юстиция жағынан енді мынандай адами жаққа көтерілді деп есептеймін, и осыны қазір билік дұрыс пайдаланып отыр деп есептеймін. Енді жақында бір жағдай болды мынау Қапшағайда. Әкесі мен баласы бірге пара алып ұстады. Баласы пара алып, әкесіне әкеп береді, екеуі бір уақытта ұсталған. Енді өте ауыр нәрсе ғой. Енді көп жағдайларда енді әкесі жасаса да балаларына сен таза бол, жақындама жаман нәрсеге, заңды бұзба деп айтатын болса, міне әкесі мен баласы бірге жасаған, ол үлкен біздің қоғамға келіп атқан қауіп деп есептеймін. Өз-өзін дамытып, отбасында асырау үшін ұрлық жасауға бару, және баласын ұрлыққа үйрету, ол үлкен қауіп. Бұл жерде мынандай бір мәселе. Біз мемлекетіміз бәсекелестік қабілетті болу үшін ең мықтыларды алға шығаруымыз керек, ең ақылдыларды, ең жақсы технология сатып алуымыз керек, ең жақсы білім беруіміз керек. Ал енді сыбайлас жемқорлық болса, әлсіздер алға шығады, ақмақтар басқарады, ең дұрыс емес технологиялар бізге келеді. Біз жалпы жеңілеміз. Бұл жерде мынандай бір мәселе қазір. Біз бір жағын айыптаймыз, жаңағы пара алғандарды айыптаймыз. Біз қоғамға айтуымыз керек. Мына сіздер айыптысыздар. Мен қазір ұсыныс жасап жатырмын. Бір пара алу екі қылмыс. Алған адам қылмыс жасайды, берген адам қылмыс жасайды. Бірақ өкінішке орай, мынау құқық қорғау органдары бізге пара ұсынды деп ешкімді айтпайды. Тек қана өзі ұсталған кезде білеміз пара берген. Ал енді қазір статистика бар, 20-дан біреуі ғана ұсталады парамен. Сонда қалған пара ұсынған да қылмыс қой. Неге полициялар, жол полициялары неге күнде арыз жазбайды? Мынау жүргізуші маған пара берді деп. Ондай арыз бермейді. Сонда оларға құқық қорғау органдарына әсіресе пара берушілер көбірек болған жақсы. Бұл жерде бір мәселе, мынау екі жақпен күресуіміз керек, қоғамды өзгертуіміз керек. Осы параны берушілерді, алушыларды мемлекеттік қызметкерлердің арасынан жиілеп кеткен мәселе. Қазір біз былай көтеруіміз керек та, осы меніңше бұл бір арнайы әңгіме болу керек деп есептеймін, бір арнайы. Меніңше мына қазір жемқорлық мәселесі бар ғой, бұл тек қана бар ғой, бір айдалада болып жатқан жағдай емес. Бұны қазір біздің азаматтарымыз түсіну керек. Ол бүгін сенің отбасыңа байланысты, сенің жағдайыңа байланысты. Ертең пара берген адам мас, сенің ағайыңды қағып кетеді. Екіншіден, дипломды сатып алған дәрігер айталық, я бағасын пара беріп алған дәрігер. Сенің жаңағы пара берген жол салған азаматтар. Балаларың осындай құрып кетеді. Бізде қазір бар ғой, мына пара алушылар, оларды тек қана пара алы деп біз оларды соттамауымыз керек. Ол көп жағдайларда адамдардың өліміне, адамдардың қиын жағдайларына байланысты болды. Жаңа технологиялар көбейген сайын, сыбайлас жемқорлық жасау қиындап барады. Мен енді сыбайлас жасайтындарды қазір кейбір кезде уақыттар шектеулі екенін байқап тұрмын. Қазір телефонмен түсіріп алады, андын жазып жібереді. Соңғы кезде парақорларды қалай ұстап жатыр? Бұрын мынау екі адам бір-бірімен келіскен, өзінің адамына береді, тендерді анау ақша әкеліп. Қазір сырттан бақылау технологиясы, кім қайда жүрді, кімге шоттан ақша тастады, барлығы көрініп тұр. Қазір мысалы сыбайлас жемқорлық жасау қиындап барады. Сол себептен біз жастарға айтуымыз керек, болашақ сыбайлас жемқорлық жасау қиын болады. Одан да таза жүріп, тіршілік жасай береді. Заңды да күшейту керек деген сияқты ғой. Жақсы, енді хабарымыздың соңғы данаға дау бар ма деп аталады. Қазір назарларыңызға Қытай данышпаны Конфуцийдің сөзін айтпақпын. Үш бағалы затты ешқашан қайтара алмайсың. Олар уақыт, сөз, мүмкіндік. Сондықтан уақытты жоғалтпа, сөзді дәл уақытында айт, мүмкіндікті жіберіп алма деген екен. Қытай ойшылының бұл сөзіне алып қосарларыңыз бар ма? Енді ол қазіргі заманға сәйкес кеп тұр ғой. Жалпы уақыт зымырап өтіп баратыр, әр нәрсені айтатын жерде айтып қалу керек, жасайтын жерде жасау керек. Заман ешқашанда өзгерген жоқ. Өзгеретіні біздің киіміміз, галстук киіміз, отырған жаңағы жерлеріміз басқа. Бірақ адамның табиғаты қалай болды? 100 жыл, 1000 жыл, 10 мың жыл бұрын табиғаты солай болып қалды. Жақсы. Мен ойлаймын, бұл хабарға келіп те осы Конфуцийдің айтқан үш бағалы затын орындап тұрсыздар. Уақыттарыңызды бөлдіңіздер, сөздеріңізді айттыңыздар. Ал осы тойғанды жіберіп алмадыңыздар. Айтасыздар дейсіз. Рахмет, хабарға келіп ой бөліскендеріңізге рахмет айтамын. Алашқа айтар сөздеріңіз таусылмасын, қазаққа қылар қызметтеріңіз баянды болсын. Талай тоқтамға келдік, талай ойды қорттық. Әлі де айтылмаған сөздер қаншама. Аман болыңыздар, ел үшін еңбек ете беріңіздер. Осымен бүгінгі ой-толғау тәмам. Аман сау болыңыздар.